Норман балалар, математика пәнінің 37-ші сабағы. Екі таңбалы сандарды разрядтан аттамай жазбаша қосу және азайту. Сендер бұл сабақта екі таңбалы сандарды разрядтан аттамай баған түрінде қосуды және азайтуды үйренесіңдер. Бірінші тапсырма: қосу мен азайтудың қалай орындалғанын түсіндір. 34 қосылған 23. Бұл жерде 34 разрядты қосылғыштарға жіктедік. Жіктелген 30 және 4 деп. 34 деген 30 және 4-тің қосындысы. 23-ті де дәл солай 20 және 3 деп разрядты қосылғыштарға жіктеген. Яғни бұл жерде ондықтарға ондықтарды, бірліктерге бірліктерді қосу арқылы амалды орындаған. 30-ға 20-ның қосындысы 50 болады, 4-ке 3-тің қосындысы 7 болады. Яғни 57-ге тең екен. 57-тен азайтамыз 23-ті. Бұл жерде де дәл солай 57-ні 50 және 7 деп разрядты қосылғыштарға жіктеген. 20-ны 20 және 3 деп разрядты қосылғыштарға жіктегенде ондықтардан ондықтарды, бірліктерден бірліктерді азайтқан. 50-ден 20-ның айырмасы 30, 7-ден 3-тің айырмасы 4 болады. Яғни 30-ға 4-тің қосындысы 34-ке тең болады. Енді бізде екі тапсырма: сандарды баған түрінде қосудың қалай орындалғанын түсіндір дейді. Яғни бізге 30 қосылған 23 тең 57 дейді. Қараймыз. Баған түрінде жазамыз. Бірліктің астына бірлікті жазамыз. Ондықтың астына ондықты жазамыз. Яғни қосу амалын шығаруды көрсеткен екен. Енді 4-ке 3-тің қосындысы 7, 3-ке 2-ның қосындысы 5 болады. Мына жерде де қараңдар, 34 сантиметр қосылған 23 сантиметр тең 57 сантиметр. Енді бірінші қосылғыштардың бірліктерін қосамыз. 4-ке 3-ті қосамыз, 7 болады. Яғни бірліктердің астына жазамыз. Екінші қосылғыштардың ондықтарын қосамыз. 3-ке 2-ның қосамыз, 5 болады. Оны ондықтардың астына жазамыз. Яғни жауапты оқимыз. Қосындының мәні 57-ге тең. Бірліктерді бірліктерге қосады, ондықтарды ондықтарға қосамыз. Үшінші есеп: мысалдарды баған түрінде жазып шығар. 2-ге 16-ның қосындысы. Енді бірлікке бірлікті қосып алайық. 2-ге 6-ның қосындысы дұрыс айтасыңдар, 8 болады. 5-ке 1-дің қосындысы 6 болады. 34-ке 65-тің қосындысы 99 екен. Енді шығарып көрейікші. 4-ке 5-тің қосындысы 9, 3-ке 6-ның қосындысы 9. Яғни алдымен бірліктерін қосып аламыз. 4-ке 5-ті қосамыз, сосын бар ондықтарын қосамыз. Бірліктерді бірліктердің астына жазамыз, ондықтарды ондықтардың астына жазамыз. Дәл осылай келесі амалда орындалады. 25 сантиметрге 43 сантиметрді қосамыз. 5-ке 3-тің қосындысы 8, яғни 8-ді бірліктерге бірліктерді қосқанда 8 болды. 8-ді бірліктердің астына жазамыз. Енді ондықтарын қосамыз. 2-ке 4-тің қосындысы 6 болады, яғни ондықтардың астына жазамыз. 68 сантиметрге тең екен. Сандарды баған түрінде қосуды, азайтудың қалай орындалатынын түсіндір. Енді 57 азайтылған 23 дейді. Қараймыз. Бірліктерден бірліктерді азайтамыз. 7-тен 3-ті азайтсақ 4. Ондықтардан ондықтарды азайтамыз. 5-тен 2-ні азайтсақ 3. Яғни шыққан санды бірліктерді бірліктердің астына жазамыз, ондықтарды ондықтардың астына жазамыз. Азайғыштың бірлігінен азайтқыштардың бірлігін азайтамыз. Яғни 7-тен 3-ті азайтамыз. 4 болады. Бірліктердің астына жазамыз. Азайғыштардың ондығынан ондықтарды азайтамыз. Азайтқыштың ондығын азайтамыз. Яғни 5-тен 2-ні азайтсақ 3 болады. Ондықтардың астына жазамыз. Айырманың мәні 34-ке тең. Яғни бірліктерден бірліктерді азайтамыз, ондықтардан ондықтарды азайтады екенбіз. 5-ші тапсырма: мысалдарды баған түрінде жазып шығар. 56 азайту 24. 6-дан 4-ті азайтамыз. Бірліктерден бірліктерді азайтамыз. 2 болады. Бірліктердің астына жазамыз.
Енді ондықтарды азайтамыз. 5-тен 2-ні азайтамыз, 3 болады. Яғни 3-ті ондықтардың астына жазамыз. 32-ге тең екен. 85-тен 32-ні азайтамыз. Бұл жерде бірліктерден бірліктерді азайтамыз. 5-тен 2-ні азайтамыз, 3 болады. Ондықтардан ондықтарды азайтамыз, 8-ден 3-ті азайтамыз, 5 болады. Ондықтардың астына жазамыз, яғни 53-ге тең. 69 дециметрден 27 дециметрді азайтсақ, 9-дан 7-нің айырмасы 2-ге тең. 6-дан 2-нің айырмасы 4-ге тең. Бірліктердің астына, ондықтарды ондықтардың астына жазамыз, балалар. Күзгі демалыста мектебімізден 32 бала мұражайға, ал 11 бала циркке барды. Мұражай мен циркке барлығы неше бала барды? Алдымен шартын жазып алайық. Мұражайға 32 бала, циркке 11 бала. Барлығы неше бала барды? Шешуі. Барлығын сұрап тұр екен, онда біз қоссамыз. Мұражайға барған балдар мен циркке барған балдардың сандарын қосамыз. 32-ге 11-дің қосындысы 43-ке тең болады. Бірліктерге бірліктерді қосамыз. 2-ге 1-дің қосындысы 3, 3-ге 1-дің қосындысы 4, яғни 43-ке тең болады. Жауабы мұражай мен циркке барлығы 43 бала барды. 7-ші тапсырмаға қараймыз. Мысалдарды баған түрінде жазып шығар. 75-тен 33-ті азайтамыз. Бірліктен бірлікті азайтамыз, бірліктің астына жазамыз, ондықтан ондықты азайтамыз, ондықтың астына жазамыз. Яғни 5-тен 3-тің айырмасы 2-ге тең, 7-тен 3-тің айырмасы 4-ге тең. 42. 24-ке 35-тің қосындысы. 5-ке бірліктерге бірліктерді қосамыз, ондықтарға ондықтарды қосамыз. 4-ке 5-тің қосындысы 9-ға тең, 2-ке 3-тің қосындысы 5-ке тең. 59. 63 қосылған 16. Бірліктерге бірліктерді қосайық. 3-ке 6-ның қосындысы 9, 8-ге 1-дің қосындысы 9, яғни 99. 76-тан азайтамыз 52-ні. 6-тан 2-ні азайтамыз. Бірліктен бірлікті азайтамыз. Шыққан санды бірліктің астына жазамыз. 6-тан 2-нің айырмасы 4-ке тең, 7-тен 5-нің айырмасы 2-ке тең. Ондықтың астына жазамыз. Ондықтардан ондықтарды азайтамыз, ондықтың астына жазамыз. 45 килограммнан азайтамыз 43 килограммды, тең 11 килограмм болады. 83 метрге қосамыз 16 метрді, 99 метрге тең болады. 8-ші тапсырма. 1, 9, 6 және 3 цифрларын пайдаланып, ең үлкен және ең кіші 2 таңбалы сандар жаз. Осы 2 санның айырмасының мәнін баған түрінде жазып есепте. Ең кіші. 1, 9, 6, 3. Ең кіші. Яғни бұл жерде біз ең кішісі 1 және 3. Ендеше 13 болады. Ал ең үлкен бізде 9 бен 6. Ендеше 96 болады. Енді осы 2 санның айырмасын баған түрінде жаз дейді. Яғни 93-тен 13-тің айырмасын. Бұл жерде де бірліктерден бірліктерді азайтамыз. 6-тан 3-тің айырмасы 3-ке тең. Ондықтардан ондықтарды азайтамыз. 9-дан 2-ның айырмасы 8-ге тең. Яғни 83 болады екен. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Алдағы сабақтарымызды жіберіп алмас үшін арнамызға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.